Üzey bitli yazak dura üstünden. Üzü iştelir indi. Amalayı ışıkla açmay. Ауылдашлары Фатима Галяудинованың язмыш ішін біршіла. Қойшан келсек те, улы бізні кіртмей. Өзі де әнесін яқшылап қорамай аш тұта дейлер. Әліге ер үйде болмағанда ашатып, юындырып кетерге тырышабыз дейлер. Әлі менің мүмкінге 10 күн өзімнің әтуге ауылы біздің абыстайы біләміндік. Юындырдық, ашаттық, пролежілер кеткен ұжы арқаларында. Темір сеткіла ятайды. Бір қат простыня астында. Біз юындырға көтеріп салдық диванға. İkinci şuluk kendi kişiyle divan gamalay üzü yatıp yıklağın, ebine tutağı şuluk timir korvatına salgan. Bik ağır halde yata. Fatima Bustay iri bilen Totar Tau ile oğluna 1993 yılda kuşunup qaytkan. İri Mullay dedi oğullaşları. Meşit zirge buluşkanlar. Fatima Galaudinova üzü de bar kışıga yerdem etken. Kuplerge İslam dini negizlerini iletken. Şuna kure ona kupler buluşurga tili. Bir ne kadar uaqıttan sonra Fatima apanın ulu qaytıp eşikni açtı. Ауылдашларына bik aşulu idi. Какой уход, ну скажите. Вот парализованный человек. Вот ест, пожалуйста, вот я и кормлю, вот, пожалуйста, все есть. Вот пирог сейчас достану. А вы сами кормите? Я сам кормлю, конечно. Кто? Вот пирог, пожалуйста, сейчас достану, будет есть. Вот, вот, пожалуйста, мед, пожалуйста, хоть банку ест, но не ест же она, парализованный. Ауылдашлары әнисен үзі қорай алмаса, бізге келіп ерірге рұқсат берсін еді. Біз оны тәрбиелеп, үйлерін жиыштырып тұрыр едік дейлер. Оланың жанында іптештер бар екен, но оны қорай алмай. Ол бүйт өзін де қорай алмай бұл шушы күнде. Ол білмеймін де оларына шулай керек, шулай қоралады деп біледі енді. Үйлеріне кіртуден пайдаланып, көршілері Фатима әбиге ор жылтып алып кіріп ашатты. Оның ұлы білен ауыл жерлік жетекшілігі һәм участок инспекторы сөйләшті. Малайы білен сөйләшу уақытында біз бір ортақ қарарға келдік. Ауыл қатындары күн сайын келешекләр. Ол аларына үйге кіртем деп сөз берді енді. Ертен түшкі ашқа, кешкі ашқа кіртешек. Фатима Галяудинованың улы сөзлеріне қарағанда, ол районның социаль яқлау бөлігіне бір тапқыр қолданыла тұрған подгузник, пеленка һәм инвалидлар арбасы сұрап мұрәжәғат еткен. Оңа ноябрь айында барысы да болашақ деп ұшандырғандар. Біз де социаль яқлау бөлігіне мұрәжәғат еттік. Олар Фатима апаның пропискасы Қазанда болу себепле бір нәрседе ішлей алмаймыз деп жауап берді. Бірнеше айлық ұлына әнесінің қартлар жертіне орнаштыру мүмкіндігі турында айтқандар, әмма ол баш тартқан. Улы тарапынан, яйса башқа туғандары тарапынан мәрәжәғәт була икән әлеге әбине приютқа урнаштыру турында бу мөмкин булачак шушы очракта гына. Ауылдашлары Фатима апага ярдәм итәргә кирәк дип шаңсуга. Чөнки мондый шартларда хәле начарланганнан начарлана гына бара диләр. Ике айлык табиблар үйенә килеп диспансерлаштыру үткәргән. ЭКГ-лар ясадык, общий анализ крови, из вены. Бөтенесен дә алдык, карадык. Ул вакытта таныды безне. Урамда инде солқынлар башланды. Кышны миш ягып кына чыга алмаслар ди ауылдашлары. Фатима апага солқын тиюе дә бар. Ул хәзер дә табиблар ярдәменә мохтаҗ. Петрәш районыннан Шылпан Касымова, Данил Филатов, Яңа Гасыр каналы.